кәсіпқой бокста ел мерейін асырып жүрген Жанат Жақиянов америкалық Роуши Уорренді жеңіп WBA нұсқасы бойынша супер чемпион, IBO тұжырымы бойынша чемпион атанды. Ақштың Агая штатында өткен жекпе-жектің бірінші раундында нокдаун алып қалған жерлесіміз тез арада есін жиып, қарсыласынан басым түсті. Айта кетейік, Жанат Жақиянов жарақатына байланысты бір жыл бойы спорттан қол үзіп қалған болатын. Сондықтан жанкүйерлер жерлесімізді жеңіске жетеді деп ойлаған жоқ. Тіпті сарапшылар қазақстандық былғары қолғап шеберін жеңілетті деп болжаған. Алайда шаршы алаңға шыққан жерлесіміз жігерленіп, намысты қолдан бермеді.